Отан үшін отқа түскендердің бірі Октябрина Борисова. Қан майданға аттанғанда ол небәрі 17 жаста ғана еді. Жауқазындай үлбіреген жас бойжеткенді соғыс басталған кезде іле Владивостокқа аттандырған. Сол жерде 3 айлық медбике оқуын оқытып, майданға мықтап дайындаған. Бүгінде 92 жасқа келген қария ұрыс алаңындағы жағдайды еске алып, бір сәт сол зұлмат жылдарға ойысты. Ұрыс даласында көз жұмған азаматтар қаптап тұрды. Өлі адамдардың санынан жаңыласын. Сонда да соғыс жалғасып жатты. Біз жаралы сарбаздарды құтқарып, оларға барынша көмек көрсеттік. Барлауға да барған кездеріміз болды. Біреуге өтірік, біреуге шын. Бұл ақиқат. Қариясын құрметтеп, ардагерлерін ардақтаған бейбіт заман ұрпағы Ұлы Отан соғысының ардагері Октябрина Борисованың бастан өткерген жылдарын мұқият тыңдап, соғыс жылдары қайсарлық танытқан бойжеткеннің ерлігіне сүйсіне қарап, көкейлерінде жүрген сұрақтарын жаудырды. Әрине, қазір ұрыс алаңында көрсеткен ерлігін сөзбен айтып жеткізу кейіпкерімізге оңай болмады. Дегенмен, ерлікпен қаза тапқан азаматтарымызды ешқашан ұмытпауымызды өтінді. Будете жить, дети, берегите мир. Бейбіт өмірді сақтандар, осы шын қан майданда жанын берген сарбаздар үшін әлемдегі достықты, бейбітшілікті берік ұстанып жүріңдер. Бұрындары біз көп ұлттыққа аса назар аудара қоймайтынбыз, бірақ ешқашан ұлтқа бөлінбейтінбіз. Сондықтан өмірдегі ең негізгі достықтан арылмаңдар. Достық бар жерде бейбіт өмір де бар. Бүгінгі таңда қалада 21 соғыс ардагері бар. Халықты жаудан азат етуде қыршыннан қиылған батырларымызды осы күні тағы бір мәрте еске алып өтті жиналғандар. Мерекелік шара барысында қала әкімінің орынбасары Мария Мадаспаева сөз алып, Ұлы Отан соғыс ардагері Октябрина Борисованы ұлы жеңістің 71 жылдығымен құттықтап, денсаулығының зор болуын тілесті. Ең бастысы, енді ешқашан соғыс болмасын деген тілектермен тарқасты жиналғандар.